Оқығаны мен тоқығаны мол жасқа Қазақстанда толық ерік беріліп жағдай жасалған. Қазіргі жастардың көбісінің көздейтін мемлекеттік қызметке де қол жеткізу оңай. Президенттік жастар кадрлық резерв арқылы оқуға да, жұмысқа да орналасуға тетік қарастырылды. Тіпті кеңес дәуіріндегідей жұмысты төменгі сатыдан бастау керек деген талап та жоқ. Шынтуайында ең дұрысы сол. Бұл қандай кадрлық ауыс дейсіз? Осы туралы әріптесім Нұржол Жақсылық зерттеп көрген еді. Толығырақ бейнематериалда. Президенттік жастар кадрлық резерві жастарға мүмкіндік беретін бірегей жоба. Осы арқылы барынша даярланған және тәжірибелі жастар үшін мемлекеттік басқару қызметіне тұруға мүмкіндік ашылады. Мәселен, жоғары әкімшілік және саяси бос лауазымдар анықталса, кадрлық резервінде тұрған азаматтардың кандидатуралары іріктеледі. Бірақ кадр резервіне қабылданған адамдар лауазымға міндетті түрде тағайындалуы шарт емес. Керісінше, Қазақстан президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы мен оның филиалдарында тұлғалық даму үшін оқыту курстарынан өту мүмкіндігіне ие болады. Ал Атырау облысында қанша жас президенттік кадр резервіне қабылданғанын құзырлы орган басшысынан сұрап көргенбіз. Атап айтқанда 2019 жылда республика деңгейінде 300 азаматты осы жастар кадр резервіне жасақтады. Ал өткен жылы, яғни 21 жылы осы президент кадр резервіне 50 азаматты іріктеген болатын. Жалпы бұл аталған үлкен жобаларда Атырау өңірінің жастары да белсене атсалысты. Атап айтқанда 2019 жобада 5 осы Атырау өңірінен қатысқан 5 азамат болса, ал 21 жылы 50 кадр резервтің ішіне жасақталған 2 азамат. 2019 жылы алғашқы іріктелген 300 адамдық резервке облыс бойынша 150-ден астам азамат құжатын өткізіп, тек 5 адам ғана тіркелген, ал былтыр 2 ғана. Бұрынғылар 16-та ел қорғаған, ал біз 21-деміз. Мағжаным-ай, асықпа. Жастар қашанда қоғамның қозғаушы күші, болашағын бағамдайтын мемлекет жастар санасының ояу білімінің жоғары болуына басты мән береді. Сол санасы ояу білімі жоғары жастардың бірі Әділет. Ол қазіргі таңда Атырауда елеулі еңбектерін атқарып жүр. Оның ойынша жастар қоғамда үнемі белсенділік танытуы керек. Қалада біраз іс-шаралар атқарылып жатыр қазір. Кейбірі әкімдіктің тарапынан, кейбірі қоғам белсенділері жастар өз бастамаларымен жасап жатыр. Енді мен ойлаймын, жастар осындай шаралардың әр қайсысында жүру керек. Ол сол жерде жүрген жасқа пайдасын әкелмесе, ешқандай зиянын тигізбейді. Енді бізде қазір бос уақыт көп қой жастарда. Сол бос уақыттарын сондай бір іс-шаралардың басы-қасында жүрумен өткізу керек деп ойлаймын. Одан кейін өзі қандай мамандықта оқып жатыр қазір, өзінің мамандығына қатысты жерлерде жүріп, үйреніп, пікір алмасып, үлкен ағаларымен сол салада жүрген араласу қажет. Әлбетте, еліміздің болашағы жастардың еңбекқорлығына байланысты. Олар ата-бабадан мұра болып келе жатқан құндылықтар мен тарихи дәстүрлерді жаңғыртып, оны қазіргі заманға лайықтап қолдануға міндетті. Сол себепті бар жақсының бастауы ауылда жатыр деп білетін Ақтілек, туған ауылы үшін тер төгіп жүрген азаматтардың бірі. Ол жастардың тек қалада шоғырланбай, ауылды дамытуға күш салғанын қалайды. Қазіргі таңның жастары көбінесе еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін дүние есігін ашқан ұрпақтар болып табылады. Ол ұрпақтардың басым көпшілігі орта білім алды. Ол балалардың басым көпшілігі арнайы білім, жоғары білім алды, яғни өз саласының мықты-мықты мамандары. Алысқа ұзамайық, қазіргі күннің өзінде министрлікте болсын, облыс немесе аудан аппараттарында болсын, жастар өте көптеп қызмет атқаруда. Қазақта мақал бар ғой, туған жерге туыңды тік деген. Менің ойымша әрбір жас маман өзінің қолынан өте жақсы келетін ісімен айналысу арқылы біздер қоғамға, ортаға көмектесеміз деп ойлаймын. Дұрыса, қай салада болса да әр адамның туған топырағының игілігі үшін аянып қалмағаны жөн. Бүгінде ұлттық өнерді дәріптеп жүрген жерлесіміз күні кеше президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қолынан ерен еңбегі үшін медалін алды. Оның ойынша өнерлі жастар басқару құрылымдарына сауатты түрде сана сезіммен етене араласса құба-құп, ал оған қабілеті болмаса көтере алмайтын шоқпарды беліне байламау керек дейді. Мемлекеттік жұмысқа саясат жағынан өте бір жаңағыдай өзі сай келіп тұрады. Сауатты жаңағыдай адаммен жұмыс жасауы, сөйлесе білуі деген сияқты. Сондай, мысалға, егер біздің замандастарымыз, іні қарындастарымыз етене араласса, бұл құба-құп. Себебі ертең күні елдің тұтқасын ұстайтын осы біздің замандастарымыз, біздің іні қарындастарымыз. Ал енді олар, ол жаңағы сол айтқан жаңағы жастар, біздер жастар кей уақытта эмоциямен
кейбір нәрселерді жастықтың буымен жаңағыдай албырттықпен жасап қоюымыз мүмкін. Осындай кезде ұстамдылық жаңағы өмірден түйгені бар, жаңағы саясаттан түйгені көп ағапаларымыздың осындай жастарды тәрбиелеп етене араласып отса, жол көрсетіп отса, бағыт-бағдар беріп отса, олар әрине қуанышты нәрсе. Бұлай айтқанда дәстүр сабақтастығы болады деп ойлаймын. Дегенмен талғамға талас жоқ. Жастар қай салада болса да белсенділік танытып, қоғам мен ел мүддесіне қызмет етуі тиіс. Себебі абайлар жасында ел басқарған, шоқандар біраз еңбек жазып үлгерген. Ал соны 37-нің қан қасабында қынадай қырылған алаш қайраткерлерінің жасы сол кезде әлі 40-қа да толмаған еді. Жастар үнемі мемлекеттен сұрамай, мен еліме не беремін деп өзін-өзін қайрап отырса, олар алдағы күннің жол сұрауын өздері-ақ тауып алар еді. Сол іске тек жігер керек. Нұржол Жақсылық, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.